Таңғы жалғастырамыз. Облыс әкімі Серік Шапкенов Махамбет ауданы Жалғансай ауылдық округінің тұрғындарымен кездесті. Жұмыс сапары аясында ауылдағы су тазарту қондырғысының нысанын аралады. Сонымен қатар атқарылып жатқан жұмыстар туралы баяндап, халықтың ұсыныс пікірлерін тыңдады. Толығырақ тілшілер қатысты. Кездесу барысында тұрғындар ауыз сумен қамту, балалар ойын алаңын салу, интернет желісін жүргізу сынды мәселелерді талқыға салып, электр жарығының жиі сөнетініне шағымданды. Интернет мәселесі жаңағы. Біздер ауылға интернет келіп тұр, жаңа бізде ауылдың шетінде тұрамыз ғой, енді біздің жақта не жоқ, линия жоқ біздің жақта. Свет мәселесі, свет көп өшеді ауылымызда, соған байланысты осы жазда үйімізде жаңағы бір жанып кетті. Көп өшеді, өшкеннен кейін интернет жасамай қалады. Одан бөлек Таңдай және Жалғансай ауылдарына су тазарту қондырғысын да жаңарту керек. Яғни сүзу және тұндыру қондырғыларының қуатын арттырып, мұнарасын орнату сынды жұмыстар жасалу қажет. Екі ауылды таза сумен қамтып отырған қондырғы ұзындығы 14875 текше метр. Бұл тәулігіне 1150 текше метр су айдайды. 7 тазарту сүзбесі бар. Сонымен қатар мұнда ауыл ішілік жолды салу мәселесі де өзекті. Қазір жаңа өттік біз. Кіргенінен бастап, анау ұзына бойы бір көше, қалған көшелерінің бәрінде тас жол жоқ. Бірақ қазір мердігер анықталды, биылғы жылға қаражаты бар. Сол қаражатқа жаңағы барлық өздерінің материалдарын тағы басқаларын жинақтай бастайды. Құны 1 миллиард 900 екен. Келесі жылға біз айттық, қаражатын толықтай толып береміз. Бір рет істеп, осы жолдың барлығынан біз бір ұрыда шығып кетуіміз керек. Жолдың мәселесін біз осымен аяқтаймыз. Серік Шапкенов жергілікті тұрғындардың өзекті мәселелері маңыздылығына қарай заң аясында шешілетінін айтты. Сонымен қатар облыс әкімі азаматтарды жеке сұрақтары бойынша қабылдады. Айта кетейік, ауылдық округте 1248 тұрғын бар. Бұнда бір емхана, бір мектеп, бір полиция бөлімшесі жұмыс істейді. Айзада Ғабит, жаңалық қызметі.